спорт федерациясы өз бетінше ашылады және республикалық бірлестіктермен оқшау өмір сүреді. Ал олардың бапкерлері жас балаларды жаттығуға тартып, жеткіншектердің денсаулығына зиян тигізуі мүмкін. Сенатор Ғали Асқар Сарбаев еліміздің спорт саласында қалыптасқан жағдайды сынға алды. Бұл туралы ол еліміздің премьер-министріне жолдаған депутаттық сауалында жария етті. Сенатор қазіргі уақытта спорттағы балалардың жүктемесіне алаңдаулы. Мұндай жағдай әсіресе жекпе-жек өнерінде кең таралған. Ол жас ұрпақтың денсаулығына теріс әсер етеді дейді. Осы орайда депутат жаттықтырушылар мен төрешілерді тіркеп, қызметін лицензиялауды ұсынды. Ал балаларға тәрбие жаттығу әдістемелерін дайындау керектігін алға тартып отыр. Жаттығушылар балаларды ерте жастан спортқа тарту тенденциясын қалыптастырды. Тіпті қазір кезде елімізде белгіленген жас ерекшеліктер мүлдем сақталмай отыр. Жарыстарда кейбір әділетсіз төрешілердің кесірінен талантты жастарымыз сағы сынып спортпен қоштасуда. Тағы да бір ескеретін жағдай, балалар мен жасөспірімдердің жанына қанша жарысқа қатысуға болатынын реттейтін нормалар болған. Қазіргі уақытта мұндай нормалар елімізде қабылданбаған. Осындай жағдайлар федерациялардың өз бетімен ашылып, жұмыс істеп жатқандарының әсері.